Оқырмандар үшін Ақжолтай жаңалық. Алматыда Абай баспасынан шыққан 155 кітаптың тұсаукесері өтті. Олардың арасында қазақ әдебиетінің алыптары Абай Құнанбайұлы, Дулат Бабатайұлы, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы және Мұхтар Әуезов сынды ақын жазушылардың еңбектері бар. Сондай-ақ бүгінгі күн қаламгерлерінің де шығармалары жарық көрді. Жиында Букстаграм мобильді қосымшасы да таныстырылды. Ол әртүрлі жанрдағы шығармаларды онлайн оқуға мүмкіндік береді. Болашақта өзге тілдердегі әдебиетпен де толықтырылады. Қосымша авторлар баспалар мен оқырманды бір арнаға тоғыстырады. Сонымен қатар авторлық құқыққа қорған болмақ. Жазушылар баспаның атқарған жұмысы мен бастамасын жоғары бағалап отыр. Айта кетейік, баспа былтыр 35 кітап шығарған. Сүмбіле жұлдызы туғанда деген кітабым шықты. Бұл енді бұрын өлеңдерден сұрыпталғаны бар, жаңа жазылған дүниелер бар, жаңа жазылған поэма бар. Енді қуаныштымын, бұл енді мен ғана емес, барлық қаламгерлер үшін үлкен бір жақсылық деп ойлаймын. Бұл жерде енді 40% бұл ұлы ағартушылардан бастап бүкіл жаңағы қазақтың ауыз әдебиеті, фольклор бар. Соның бәрін қосқан кезде бір 40%-ын құрайды. 40%-ы кеңес өкіметі мен тәуелсіз заманда өмір сүрген біздің классик ақын жазушыларымыз. Содан кейін 20%-ы жас авторлармен толықтырып отыр.